Биылдың бірінші 90-ында Қазақстаннан 60 мың бас мал экспортталған. Бұл былтырғы осы уақыттағы көрсеткіштен 8 есе көп. Ұлттық статистика бюросы мен мемлекеттік кірістер комитетінің есебі осындай. Сондай-ақ аталған уақытта 450 мың тоннаға жуық көкөніс шетелге шыққан. Экспорт 2,1 есе өсті. Ауыл шаруашылығы өнімдеріне қатысты алыс-берісшілі әріптесім Ердана Ержанұлы толыққанды айтып береді. Қайырлы кеш, Ердана. Қайырлы кеш. Төрттілікке қай елдерден қызығушылық басым болып тұр қазір? Дәл қазір алыс жақын шетелдердің арасында Орталық Азия елдері мен таяу шығыс елдерінің нарығы жоғары қызығушылық танытып отыр. Бұл жайлы толығырақ бұл нарық айдарында. Жақсы. Биылдың алғашқы 3 айында мал шаруашылығы экспортынан 4 миллион ақш доллары көлемінде табыс түскен. Соның 3,5 миллион доллары ірі қара үлесінде. 16 мыңға жуық зеңгі тұқымының 14 мыңы Өзбекстанға, қалғаны Әзербайжан мен Тәжікстанға кеткен. Бұл көрсеткіш былтырғы жылғы қаңтар-наурыздағы көрсеткіштен 3 есе артық. Экспорттағы үлесі бойынша екінші орында шопан ата тұқымы тұр. 3600 бас ұсақ мал негізінен Өзбекстан, Кувейт және Иранға жолданған. Бұл 2023 жылдың 1-ші 90-дағы мөлшерден 2,5 есе артық. Қойдың саудасынан 233 мың долларға жуық табыс түскен. Қамбар ата тұқымы да экспортта бар, 500-ге жуық жылқы Өзбекстанға сатылған. Одан 135 мыңнан аса ақш доллар көлемінде пайда түскен. Сондай-ақ Қазақстан 40 мың бас тауық сатқан. Негізгі сатып алушы Тәжікстаннан шамамен 60 мың доллар табыс түскен. Көкөніс экспортында да өсім бар. Осы жылдың алғашқы 3 айында құны 68,2 миллион ақш доллары болатын өнім сатылған. Ең көп мөлшерде картоп экспортталған. 213 мың тоннадан астам өнімнен 25,6 миллион ақш доллар көлемінде пайда түскен. Негізінен Өзбекстан, Тәжікстан, Түркменстан нарығына жөнелтілген. Былтырғы 1-ші 90-дағы көрсеткішпен салыстырғанда биылғы картоп саудасы 2,5 есе өскен. Осындай өсімді пияз бен сарымсақ саудасынан да байқауға болады. 134 мың тоннадан астам өнім Пәкістан мен Польшаға, одан кейін Біріккен Араб Әмірліктері, Ресей, Грузия, Ирак пен Эстонияға экспортталған. Бұршақ экспортында да ілгерілеушілік байқалады. 40 мың тоннадан астам өнім Ауғанстан, Өзбекстан, Түркия, Үндістан мен Пәкістанға сатылған. 12 миллион долларға жуық пайда түскен. Аталған көрсеткіштерді еселеу үшін агроөнеркәсіптік кешенді дамытудың 2030 жылға дейінгі тұжырымдамасы іске асырылып жатыр. Ұлттық экономика министрлігі жариялаған әлеуметтік экономикалық болжамға сәйкес экспортпен қатар ішкі нарықты да қамту басты назарда. Отандық өндірісті дамыту және ішкі нарықты тауарлармен қанықтыру мақсатында құс фабрикаларын, көкөніс қоймаларын, етті мал шаруашылығы кәсіпорындарын салуға және суару жобаларына солтүстік Қазақстан облысының тәжірибесін тарата отырып, ірі сүт тауар фермаларының құрылысы жалғасады. Агроөнеркәсіптік кешенде дамыту тұжырымдамасын іске асыру 2025-2029 жылдары осы саладағы еңбек өнімділігін 3 есеге, бидай өнімділігін 20 центнер гектарға, өңделген өнімнің үлесі 2026 жылға қарай 70%-ға, жалпы өнім экспортын 3,5 есеге және негізгі капиталға салынған инвестициялар көлемін 4,2 есеге дейін арттыруға мүмкіндік береді. Бұдан бөлек агрокешендегі отандық тұқымдардың үлесін 80%-ға жеткізу, су үнемдеу технологияларын енгізу, минералды тыңайтқыштардың қолданысын ұлғайту мен ауыл шаруашылығындағы техниканы жаңарту жұмыстары да ширай түседі. Ауыл шаруашылығына қатысты экспорт динамикасына байланысты ақпарат топтамасы осындай. Қайрат, ары қарай сөз тізгіні өзіңізде. Ақпаратыңызға рахмет, Ердана. Сонымен ең көп жағы осы салада серпін болған бұл картоп қой, түсінуім бойынша 2,5 есе, иә? Картоп пен пияз сарымсақтың экспорты ерекше үлкен болған. Әсіресе осы пияз бен сарымсақтың экспорты Польша елі мен дәл солай Пәкістанда бірден күрт өскені байқалады. Тіпті бір елде мысалы Пәкістанда 10 есе өссе, Польшада 40 есе өскен. Бұл деген өте үлкен көрсеткіш бұл елдер үшін. Алдағы уақытта бұл көрсеткіштер одан әрі өсе беретін секілді, өйткені экономиканың әр тараптандыруы мақсатында ауыл шаруашылығының осындай өнімдерінің экспорты маңызды рөл атқаратыны сөзсіз. Жақсы, рахмет ақпаратыңызға. Одан әрі жалғастырамыз.